Мені естіп жатырсың ба? Тыңда. Бұл сенің өміріңнің соңғы сәттері. Есіңді жинағаныңды күтіп тұрмын. Өз-өзіңе келіп, өміріңнің ақырғы сәттерін тамашалағаныңды күтіп тұрмын. Сені мына жерге көнбес бұрын. Баламның рұқсатын алайын. Синан, абоненттен байланысу қазір мүмкін емес. Тыңда, ол телефонын өшіріп қойыпты. Бәрі сенің кесірің. Сенің кесіріңнен баламның қандай күйге түскенін қара. Балам бұрынғыдай жадырап күлмейді. Томаға тұйық болып алған. Ол сені ұмытады. Көзден кетсе, көңілден кетеді деген. Ұлымның қасында сен сияқты өтірікші жүргенше, өзіне лайық қыз жүрсін. Олар бірге болады. Естіп тұрмысың? Бірге болады. Кеш жарық, Нил ханым. Нил, жәрдем бер маған. Нил, көмектес. Керем ханым, қазір көңіл қошым болмай тұр. Кейін сөйлесек қайтеді. Тоқта, тоқта. Тұтқан қойма. Тыңда, саған бір нәрсе айтайын деген едім. Көп ұзамай, арқан кеңейеді. Түсінбедім, Синанға бар. Синан. Синанның қасына бар. Оған сен керексің. Оны тек сен жұбата аласың. Ол қайғы қасіретін сен мен бөліссің. Не деп тұрсыз? Түсінбедім. Синан не үшін қайғыруы тиіс? Ол қазаннан құтылады деген едім ғой. Міне, одан құтылды. Мәңгілікке құтылды. Не деп тұр? Құтылды. Ақыры құтылды. Деп жүр. Мүмкін емес. Жоқ, олар менен көреді. Олар мені кінәлайды. Синан. Синанмен сөйлесуім керек. Енді не істесем екен? Абонентпен қазір байланысу мүмкін емес. Дыбыстық белгіден кейін хабарлама қалдырыңыз. Қоңырауыма жауап бер, жауап бер. Синан, бері қара. Телефоныңды қоса салып маған хабарлас. Саған айтатын өте маңызды әңгіме бар. Қарғысатсын. Олар менен көретін болды. Иә, жаңа ғана бөлімшеден келдік. Егер сізде көмектесеңіз жақсы болар еді. Рахмет, қайырлы түн. Кешігіп қалдық. Біз кешіктік, енді дым кеш. Қазым, жаңалық бар ма? Жоқ. Бірақ әпкеңді табамыз. Әже, уайымдама. Енді тым кеш, біз кешігіп қалдық. Қызым. Алло, сәлеметсіз бе? Бұл Нил ғой. Синан сонда ма? Жақсы, егер келсе, ешқайда жібермеңіз, жарай ма? Синан, қайдасың? Қайда жүрсің? Сәлеметсіз бе, бұл Нил ғой? Синан сонда ма? Жақсы, онда ешқайда жібермеңіз, жарай ма? Шын айтам, бұл өте маңызды. Мен қазір барам, жібермеңіз оны. Әлгі есі осы елі ештеңе істеп қоймаса екен. Олар менен көреді. Мені кінәлайтын болды. Мен сені үңгіріңе жөнелттім. Синан! Мазамдалма, Нил, жетер! Әлгі кереме қазанға бірден естіген анық. Сен не оттап тұрсың? Тағы бірден ойлап таптың ба? Мен сүйіскенің аз болды ма саған? Бұл ешқандай ойын емес. Әлгі ел маған хабарласты. Сені қазаннан құтқардым деді. Қайдан білейін? Есі дұрыс па олай елдің? Мүмкін сол үшін солай істеген шығар. Әйтеуір дауысынан қорықтым. Бері қара, менің бұл іске ешқандай қатысым жоқ. Мен ештеңе істеген жоқпын, Құдайға қант етейін. Мен ештеңе істеген жоқпын, соны ұмытпа, Синан. Жауап бер маған, жауап бер. Қозыма бірдеңе болды. Менің қызым бір бәлеге душар болған. Анашым өтінем, жамандық шақырмаш. Менің қызыма бірдеңе болды. Жетер, жетер. Қоңыр қозыма бірдеңе болғанын сезіп тұрмын. Басына күн туғанын жүрегім сезеді. Өткен жолы жол апатына түсті. Әлгі оңбаған Синан мен жол апатына түскені есің деме. Анашым өтінем олай демеші. Саған не деген едім. Айттым ғой. Анашым қойшы. Ол кезде әпкеңе түк болмайды деген. Бірақ бұл жолы бәрі басқаша. Ішімнің бәрі күйіп барады. Әй, қызым, ай. Баласына бірдеңе болса, ана жүрегі сезет. Аналар бәрін сезет. Анашым, қойыңшы. Қоңыр қозым, саған не бол? Жүрегім сыздап барады. Жүрегім аузыма тығылып тұр. Жүрегім қан жылап тұр. Анашым. Анашым, өтінем тұршы. Анашым, тұршы өтінем, Анашым, өтінем, басыңды көтер, өтінем. Тұршы, Анашым. Бұлай болмауы керек еді. Осыны өзің тілеп алдың. Сен ана емессің. Сен айуансың. Күшіңді босқа кетірме. Қазір қонағың келеді. Қазір Яғыз келеді. Қазір келеді. Тиіспе Яғызға. Тиіспе оған. Тиіспе. Екеуің ұлыма опасыздық жасадыңдар. Екеуің бірігіп алдыңдар. Оған зияныңды тигізбейсің. Оған зияныңды тигіз алмайсың. Сен әлі күңкілдеп жатырсың ба? Бері қара. Бұл өмірде бірге бола алмасаңдар да, арғы дүниеде бірге боласыңдар. Ол сенің ұлың. Ол сенің балаң. Сенің балаң. Яғыз сенің балаң. Ол сенің ұлың. Ол қай жер болса да, Қазан сонда. Сонда ол мені күтіп жатыр. Оған ештеңе болған жоқ. Иә, Қазан тірі. Оған түк болған жоқ. Иә, ол қазір мені күтіп жатыр. Мені күтіп жатыр. Оған ештеңе болмайды. Тыңдап тұр, Мердал. Яғызмырза, Фазилет ханымда полицияға арыз беріпті. Тағы бір нәрсені анықтадым, Яғызмырза. Айт. Қазан ханымға соңғы рет қоңырау шалған адамның нөмірі. Оның телефонда сақталмаған екен. Яғызмырза, полиция сот бұйрығын күтуі тиіс. Бірақ мен мұны тамыр таныстарым арқылы анықтадым. Жарайды, ол кім екен, Эрдал? Ол адам сол күні Кереме Йылдызға хабарласқан. Кереме Йылдызға дедің бі? Иә, мырза. Эрдал. Эрдал, дәл қазір жеке жайға хабар бер. Әкеме болған жайттың бәрін түсіндір. Жарай ма? Бәрін түсіндір. Қане, Эрдал, айтпақшы. Мені мұқияттың да бал. Егер бір сағаттың ішінде саған хабарласпасам, бірден полиция шақыр. Яғызмырза, қайда кетіп барасыз? Мен де сізбен бірге барайын. Ол маңызды емес, мені жақсылап тыңдап ал. Егер бір сағаттың ішінде өзім хабарласпасам, сен де менімен байланыса алмасаң, полицияны Бейкоздан шыға берістегі бірінші телефон автоматқа жібер. Мені нөмірім арқылы тапсын. Егер бәрі жақсы болса, телефоным жанымда болады. Яғызмырза, өтінем, сізбен бірге барайын. Кереме. Кереме. Мәшинеге отыр. сенің ұлың. Ол сенің ұлың. Оған зиян келтірме. Ол сенің бала. Қазаннан саған не керек? Сен тым көп сұрақ қояды екенсің. Ал сен жауап бермейсің. Жауап бере алмайсың, солай ма? Сен тіпті Қазанды танымайсың. Сен бар болған біреудің қол шоқпарысың, солай емес пе? Осындай жағдайда халің мүшкіл болса да көп сөйлейді екенсің. Осындай жағдайда. Сен мені көлік тізгініне отырғыздың. Көзім байлаулы емес. Қайда бара жатқанымды көріп отырмын, солай ма? Сенің түріңді де көрдім. Қожайының мені тірі жібермейтіні айдан анық қой. Негізінде саған жаным ашып отыр. Жақсы киінгенсің. Көлігіңде қымбат. Соған қарағанда дәулетті жігітке ұқсайсың. Басыңда жақсы жұмыс істейтін сияқты. Жастай кететін болдың ау. Онда соңғы сұрағымды қояйын. Кереме Елдіз не үшін бізді өлтірмекші? Сен тым шектен шықтың, өшір үніңді. Рахмет, бәрі түсінікті болды. Анашым, әпкеме ештеңе болмады. Ештеңе болмайды. Болмайды. Әне, көрдің ғой. Шешесінің күнәләр үшін құдай қызын жазалап жатыр. Анашым. Алла. Саған бара жатырым. Қызым. Кезімде базарда лимон сататынмын. Кеш батып кеткенде қорыққанымнан дауысым дірілдеп ән салатынмын. Қорыққан кезімде үнемі өлең айтатынмын. Баяғы заманда батыр қыз болыпты. Баяғы заманда батыр қыз болыпты. Көбелек қуып, гүл теріпті. Анасы қызын жақсы көріпті. Әкесі де оны жақсы көріпті. Әкесі оны жаным деп еркелетіпті. Жетпей қалды. Осы жерге тоқта, тоқта, болды. Сатқын, кел, ажалыңа асық. Мәшинеден шық, кілтті ішінде қалдар. Қайда барасың, қайда? Қазан іште ме? Жүр, сені қазанға ертіп барайын. Кеттік. Қазан! Мен саған сұрақ қойдым. Қазан! Жүр! Телефоныңды мәшинеде қалдыр демедім бе? Дедім бе, демедім бе? Жақсы. Бер әкел, қане, қане. Жақсы, ашуланба. Әкел бер. Жақсы, міне, міне. Бер әкел дедім. Мә, ұста. Қазан! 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 Қазанға не істедің? Жақындама, әйтпесе атам! Қане, тұр! Тұр дедім саған! Қазан қайда? Жауап бер дейін саған! Енді тым кеш. Тым кеш. Тым кеш деген не сөз? Сені табам. Мен сені құтқарам, Қазан. Мен сені құтқарам, Қазан. Хазан! Ақымақ! Хазан! Хазан! Хазан, қайдасың? Хазан! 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 Хазан, мен келдім. Хазан, сен тірісің білем. Хазан, мені естіп жатырсың ба? Естідің бе? Менің даусымды естуге тиіссің. Бәрін естіп жатырсың білем. Сен тірісің білем. Қане? Бір нүктеге қарап қалды. Оған тынышталдыратын күшті дәрі бердім. Мұндай дәріні бірінші рет қабылдағандықтан ол қатты әсер етіп жатыр. Денсаулығына зияны жоқ па? Бар болғаны бәріне жай бірақат қарайды. Қатты ашуланбайды. Қан қысымы сәл төмендесін. Жарайды, мен қызға барып келейін, сосын тағы келермін. Фазилет ханым, сізді ауруханаға апарғанымыз дұрыс шығар. Апарайық па? Фазилет ханым. Қызым. Қызымды көргім келеді. Қайда әлгі әйел? Кериме қайда? Мен келдім. Мен осындамын, Хазан. Шыда, Хазан. Шыда, Хазан. Білем, сен тірісің. Мен келдім. Келдім. Шыдай тұр. Шамалы шыдай тұр. Мен келдім. Сен тірісің. Міне келдім. Болды, сабыр ет. Жылама. Бәрі, өтті кетті. Мен келдім. Сен келдің бе? Мен келдім. Хасан, мен келдім. Бәрі бітті. Бәрі артта қалды, Хасан. Бәрі бітті. Өтті кетті. Мен осындамын. Мен осындамын. Бәрі бітті. Бәрі бітті. Мен осындамын. Яғыз, көзіңдашшы. Сен екі сатқын. Сазайларыңды тарттыңдар. Қатыгез, жауыз. Мұна ұлыңның қаны. Сен туған балаңның қанын төктің. Айттым ғой, уақыт жоқ. Неге айтқан түсінбейсің? Тез арада тап олай елді. Дәл қазір. Ол не деп тұр? Жүр, сыртқа шығып сөйлесейік. Ол Керемені сұрап тұрма? Не деп тұр? Анашым бәрі жақсы, сабыр ет. Синан, жүр, өтінем балам. Ол Керемені айтып тұрма? Жоқ, анашым бәрі дұрыс. Сен ештеңені уайымдама. Жарай ма? Керемені табыңдар. Керемені табыңдар. Анашым, Керемені қайтесің? Кереме, маған мына мінез құлқың ұнап тұрған жоқ. Іс-әрекетіңде, аларған көзқарасыңда. Анашым, аяқ кеміңіздің батпағын сүрдіңіз. Әйтпесе, үйдің бәрін бұлғайсыз. Анашым, Кереме! Айтарың жоқ па? Бұл сенің ұлың деп тұрмын. Ештең айтпайсың ба? Бұл сенің балаң. Сен туған балаңды. Көрге көміп жатырсың. Көмекте соған жәрден бер. Өтірік айтқаныңды қашан қоясың, Хазан? А? Опасыздығыңды жуып шайу үшін тағы да өтірік айтып тұрсың. Өтірікші. Жоқ, жоқ, жалынам. Көмектес оған. Өтінем, құтқар оны. Өтінем. Сен оны құтқаруға тиістің. Ол сенің ұлың. Ол сенің балаң, бауыр етің. Су айт. Су айт неме? Өтірікші. Жоқ, жоқ, өтінем. Ол сенің балаң. Сенің балаң. Туған ұлың. Керек емес. Жоқ. Қарғыс атқыр. Яғыз, Яғыз, бәрі жақсы болады. Мен жаныңдамын. Мен осындамын. Көзіңдашшы, көзіңдашшы. Мен жаныңдамын. Бәрі өткінші нәрсе. Жақсы. Қазір көзімді ашып, маған қарайсың. Бәрі жақсы болады. Бәрі жақсы болады, Яғыз. Бәрі өтіп кетеді. Бәрі жақсы болады. Яғыз, көзіңді ашшы. Бәрі жақсы болады. Өтінем. Бәрі жақсы болады. Әуре болма. Үнің әлі өшкен жоқ па? Бәрі жақсы, бәрі жақсы. Бәрі жақсы, Яғыз, бәрі жақсы. Қане. Бері кел. Жалғыз өзімнің шамам жетпей жатыр, Садық. Анашым, соның ісі. Анашым, өзің әрең тұрсың, өтінем керек емес. Мен мұнда қала алмайым. Қызыма сол қиянат жасады. Қызыма қиянат жасат деген не сөз? Жоқ, ол қызыма қастық жасат. Тағы не болды? Апа, мұны мен не деген кеп тұр? Керек емес, Ясин, тоқта. Керек емес. Олар бар болғаны, өздеріне назар аудартпақшы. Полицияға хабар бере алмаймыз, Синан, болмай. Ол әйел үйде жоқ. Қоңырауға жауап бермейді. Біздің басқа малымыз жоқ. Ол әйелде қарап қалмасы бәрін айтып қояды. Біз бұған жол бере алмаймыз. Қазанды өзіміз құтқарамыз. Ал сені кім құтқарады? Айтшы, сені кім құтқарады? Анашым, егер қызымның басынан бір тал шашы түссе, сені де оңдырмаймын. Мына оңбағанда, ана оңбағанда, әлгі жында әйел де оңбайды. Көресіңдер. Қазір. Қайда жүрсің? Әкеңмен бірге. Шаратып жүрген дейсің. Ойын сауық бағында жүрмін деп есепте. Сайтан алғыр. Қане, я. Садық, біз бұл жерден шығамыз. Яғыз, шығамыз. Шыдай тұр. Шыда. Садық. Не болды, Кериме ханым? Сайтанның сапалағы. Жоқ. Өлдің, мерген. Өтірік айтасың. Яғызмырза, алдап тұрсың. Анашым, бұл сол әйелдің ісі екенін білесің. Бірақ мені алдап тұрсың. Анашым, Яғызым, түсіндір. Анам не айтып тұр? Синан, Эджен алып кет, мені сыртта күтіңдер. Жоқ, мен ешқайда бармайым. Кеременің әпкеме қандай қатысы бар? Эдже, анаң әлі дәрінің әсеріне шыға алмай тұр. Ол не айтып, не қойғанын білмейді. Демек, мен не айтқанымды білмейді кем ғой. Бірақ қазір не істейтінімді мен жақсы білем. Мен дәл қазір полицияға хабар берем. Тарт телефоныңды. Жібер мені. Полицияны араластырма. Әкел телефонымды. Синан, Эджен алып сыртқа шық. Бұлар не? Яғызым не болып жатыр? Бірдеңе десеңші. Бер, әкел телефонымды. Әкел телефонымды. Полицияға хабар берем. Егер қызыңды аман есен көргің келсе, үніңді өшіресің. Полицияны араластырма, Фазилет ханым. Бізде не жасырып жүрсіңдер? Айтшы, не жасырып жүрсіңдер? Яғызмырзам. Құдайға шүкір, амансың ба? Басым қатты ауырып тұр. Яғыз, сен неге келдің? Не үшін келдің? Түріңе қараш, неге келдің? Неге? Сені құтқару үшін. Ақырын, ақырын, тыныш. Біз бұл жерден шығамыз. Сөз берем, мен сені құтқарам, уайымдама. Мен қызыңды әкеп берем. Бірақ сен үніңді шығармай күтесің. Ешқандай шара қолданба, полиция шақырмайсың. Егер қызыма бірдеңе болса, сені де, сенің ұлдарыңды да, әлгі есуас қатынды да көрге көмем. Бәріңді өлтірем. Бірақ қызым зардап шексе, одан маған не пайда? Қызым, қайдасың? Қызым, балапаным, қайдасың? Қызым, қайдасың? Қызым-ай. Кеременің әпкеме қандай қатысы барын айтасың ба, жоқ па? Күйеуіңнің тілін ал, үйге кір. Сен бірдеңе жасырып тұрсың. Сен де әкең де басқалар да бірдеңе жасырып тұр. Менен жасырып жүргендер не? Синан кеттік. Қазым, анам қайда? Қазым, менен не жасырып жүрсің? Әджи, анаңның жанына бар. Бар, өтінем. Ешқайда бармаймын, Қазым. Әпкеме не болғанын айтасың? Кереме, әпкеме не істеді? Әпкеме ол не істеді? Айт, айт енді. Әджи, өтінем, өтінем. Әке, не болды? Гёкхан.